баланың рационда болу керек маңызды өнімдер. Әрине ол ақуыздың көзі түрлі котлеттер, тефтели және де әртүрлі жануардың еттері, мысалы қойдың еті, индейканың еті, немесе балық еттері, болмаса қарапайым жұмыртқа. Бұлардың барлығы бізде организмге керекті ақуыздың түрлері. Ақуыздың неғұрлым түрлері көп, соғұрлым бұл баланың организміне пайдалы. Өйткені баланың организмі өсіп келе жатқандықтан ақуыз бізде кәдімгі строительный материал болып табылады. Мысалы, үй салып жатқан кезде бізде кірпіштер жоқ болса, немесе азайып кетсе, ол үй соғылмайды, я. Тура сол сияқты бала жақсы өсу үшін бізге ақуыздың көздері өте маңызды. Одан кейін келесі өнімдер ол костный бульон, яғни сорпа. Ол жерде бізде нағыз баланың организміне керекті коллагеннің көзі бар. Одан кейін баланың рационда болу керек нәрсе ол күрделі көмірсулар. Оларға гречка, күріш, тары өнімдері жатады. Бұлар балаға энергия беруге өте күшті септігін тигізеді. Және де баланың рационда болу керек нәрсе ол клетчаткалар. Оларға зелендер жатады. Қияр, петрушка, зелендер. Бұлардың барлығы балалардың организміне өте қажетті өнімдер болып табылады.